Саламатсыздар ма, құрметті білімгерлер. Мен Талдықорған қаласы Жансүгіров колледжінің дене шынықтыру пәнінің оқытушысы Алиев Мұрат Кайсарович. Бүгінгі біздің өтетін сабақтың тақырыбы балалардың және қыз бойжеткендердің спорттық дайындығының ерекшеліктері. Сабақтың мақсаты балалардың және қыз бойжеткендердің спорттық дайындықтарының ерекшеліктері мен жолдары туралы білімдер беру. Сабақтың жоспары: 1. Балалардың спорттық дайындығының ерекшеліктері. 2. Қыз бойжеткендердің спорттық дайындығының ерекшеліктері. 1. Балалардың спорттық дайындығының ерекшеліктері. Қазіргі кезде балалар спортпен өте жас кезінен шұғылдана бастайды. Сондықтан жаттықтыру процесіне жарыстар өткізуге айрықша көңіл бөлген жөн. Жаттықтыру кезінде дене қуаты дайындығы жан-жақты дамытылуға, организмнің жұмыс істеу қабілеті арттырылуға тиіс. Психикалық және дене күш өсіп келе жатқан бала организмнің мүмкіндігі оның жасына, жынысына, дайындық деңгейіне сай болуы керек. Жаттықтыру сабақтары жетісіне 3-6 рет өткізіліп, жаттығу балаларды жалықтырмайтындай әр түрлі әсерлі көбінесе ойын түрінде болуы қажет. Организмнің бастапқы қалпына келу тәртібі жаттықтырушының дәрігердің ұсыныстары, ұйқы, тамақтану, демалу тәртібі қатаң сақталғаны жөн. Жаттықтырулардың бастапқы кезінде толық және қарапайым қалпына келу тәртібі, дене қуаты дайындығының деңгейі көтерілген соң қатаң қалпына келу тәртібі қолданылады. Қалпына келу процесін жеңілдету үшін күндік жүктемелер беруді бөліп өткізуге болады. Сол кезде өзінше күндік микроциклдер пайда болады да, аздап және орта жүктемелер беру қалпына келу процестерінің жеңіл өтуіне себебін тигізеді. 2. Қыз бойжеткендердің спорттық дайындығының ерекшеліктері. Жыныстық жетілу мерзімі кезінде спортшы организмінің қызметі қатаң бақылауға алынады. Бұл мерзімде жасөспірім ұл мен қыз балаларға берілген үлкен жүктемелер берілу олардың денсаулығына зиянның тигізуі мүмкін. Әсіресе қыз балаларға айрықша көңіл бөлген жөн. Олардың жұмыс қабілеттілігінің өзгеруі тез әсерленгіш көңіл күйлері көбінесе етеккір келу циклдерінің мерзіміне байланысты. Етеккір келер алдында және келген кезде жаттықтыру жүктемелерін азайту. Цикл аяқталған соң спортшы қыздардың жұмыс қабілеттерінің тез қалпына келуіне көмектеседі. Ал енді қыз балалар организмінің ерекшеліктері ескерілмей жүргізілген жаттықтыру жұмыстары олардың қабілетін төмендетіп, жаттықтыруға деген ынтасын азайтады. Жаттықтырушының беделіне, біліміне сенімсіздік туғызады. Өте көп күш түсіру балалардың жыныстық жетілуіне кері әсерін тигізеді. Балаларға аз уақыттың ішінде өте жоғарғы спорттық көрсеткіштерге жету керек деген міндет қоюға болмайды. Ондай асығыс дайындықтардың бала организміне зияннан басқа алып келері жоқ. Спорт жаттықтыруларын жоспарлағанда мектептегі оқу процесін де ескерген жөн. Денеге көп жүктемелер беру демалыс кезінде орайластырыла қолдану керек. Дене қуаты және психикалық ширығуларды азайту үшін жарыстарды жеңілірек өткізуге тырысу қажет. Ол кезде жарыстардың жүгіру қашықтығын қысқарту, спорт ойындарында жеке сайыстарда жарыс уақытын азайту түрінде өткізіледі. Спорт жарыстарына жас балаларды қатыстырғанда жас шектеуге қатаң қараған жөн. Мектеп жарыстарына 9-10 жастағы, қалалық жарыстарға 11-12 жастағы,
Республикалық жарыстарға 15-16 жастағы, халықаралық жарыстарға 16-18 жастағы балалар қатыстырылады. Осымен біз қорыта келе балалардың және қыз бойжеткендердің спорттық дайындықтарының ерекшеліктері, олардың жыныстық айырмашылықтары мен жетілулеріне жалпы психологиялық жеке дара ерекшеліктеріне тікелей байланысты болып, соған сай іс-әрекет жасауды талап етеді. Осымен біздің сабақ аяқталды. Үйге тапсырма. Бірінші, балалардың спорттық дайындығының ерекшеліктері. Екінші, қыз бойжеткендердің спорттық дайындығының ерекшеліктері. Осы берілген тақырыптарға қосымша мәліметтер жинақтау, алған білімдеріңді толықтыру.